Егер сіз табиғаттың қорқынышты жақтарын ұнататын болсаңыз, мұны міндетті түрде көруіңіз керек. Терең теңіз балықтары тек оғаш қана емес, олар өте қауіпті. Міне неліктен. Терең теңіз – эволюция шектен шыққан қараңғы әлем. Бірінші кезекте тісті балық, кішкентай денесі бар, бірақ қорқынышты фильмдегідей үлкен, инедей өткір тістері бар. Ол аузынан үлкен олжаны да ұстай алады. Содан кейін тас балық бар, олар жүректі тоқтатуға қабілетті улы тікенектерімен жасырынудың шеберлері. Барлық қауіпті нәрсе қорқынышты көрінбейді. Теңіз шошқасы тетродотоксинді сақтайды. Бір тістеудің өзі өлімге әкелуі мүмкін. Ал аңшы балық сияқты биолюминесцентті аңшылар жарқыраған жемтікті пайдаланып, кешкі асын өлім тұзағына түсіреді. Бұл тіршілік иелері қысымға, суыққа және толық қараңғылыққа төтеп береді. Қауіпті артықшылыққа айналдырады. Терең теңізді құрметтеңіз. Ол әдемі, оғаш және өлтіруге бейімделген. Тереңдіктің басқа да құпиялары үшін жазылыңыз.